Assalamu alaikum, kadirmende tele körürmen, eferde Ramazan Ruhaniyat ayı bağdarlamasının kelekti sanı özlerinizge jol tartıp otur. Kasiyetti Ramazan ayında ustagan orazalarınız kabul bolsun, duğa tilekleriniz, bergen sadakalarınız kabul bolsun dep tilek aytkımız keled. Bugünkü bağdarlamamızdan tahırıbı pitir sadakasına arnalıp otur. Jalpa osı Ramazan ayı kezinde berletin bas amandıq üşin отбасы амандық үшін де берілетін садақаның бірі бұл пітір садақасы. Жалпы бұл турасында көптеген сауалдар тұрғындар арасында әлеуметтік желілерден де көптеген сауалдар келіп түсіп жатады. Жалпы осы турасында жалпы садақаның маңыздылығы жөнінде, жалпы Рамазан айында берген садақаның, Рамазан айында жасаған амалдардың сауаптары жөнінде бүгін біз бағдарлама барысында кеңірек тоқталатын боламыз. Бүгінгі студиямыздың қонағын таныстырып өтейін. Қаламыздағы Қажымұқан Мұңайтбасов мешітінің имамы Әбдіріп Айтжан Оңғарбекұлы мырза. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Шүкір, жақсы. Оразаңыз қабыл болсын, ұстап атқан. Әмин, қабыл болсын. Биылғы енді оразаларыңыз қалай өтіп жатыр? Шүкір, бәрі жақсы. Ауыз Шарбел батыр мешітімізде асханамыз бар. 150-ге жуық адамға. Бәрі жақсы. Күн сайын беріп отырсыз. Күн сайын, иә. Тарауих намаздар оқылып отыр. Тарауих намаз оқылып жатыр. Қариымыз бар, соның ижазасы бар. Қалымды. Иә, хатын оқып, жамаатың бәрі көп. Жылдан жылға Аллаға шүкір көп. Хатым түсіріп жатырмыз. Бәрекелді. Енді осы Рамазан айында сауаптар есенетін айда өтіп жатамыз ғой. Жалпы Рамазан бұл қайырымдылық айы, мейірімділік айы, жаңа тақуалыққа жетелетін айы. Жалпы бұл айда көптеп Құран оқу керек деп айтып жатамыз. Енді бұның барлығына арнайы тақырыптар бөліп айтып келе жатырмыз. Енді бүгінгі тақырыбымыз жалпы осы пітір садақасына арналып отыр. Енді пітір садақасына тоқталмас бұрын алдымен садақа деген ұғымға бір анықтама беріп кетсек, жалпы садақа дегеніміз не, ол қалай беріледі, оның өзіндік шарттары қандай, осы турасында бір мәлімет беріп кетсеңіз. Бисмилла, уассалату уассаламу аля расулиллах, амма баъд. Алла қабыл етсін баршамыздың оразаларымызды, қасиетті Рамазан айы ұстаған оразаларым жасаған ізгі тілектерімізді Алла тағала қабыл етсін. Ең әуелі садақа деген ұғым шариғатымыздағы сауапты амалдардың бірі. Өзі ислам діні пендені жаратқаннан кейін оны жаңағы әртүрлі сауапқа кенелудің жолдарын көптеп көрсеткен. Үнемі айтып отырамыз, жаңағы бір мұсылманның бір мұсылманға күліп қарауы садақа. Түрі көп бұрын әлі. Тіпті өзінің жұбайына, өзінің жаңағы некелескен жұбайының аузына тамақ салудың өзі садақа дейді. Ауқымы кең дейсіз ғой. Өте ауқымы кең, сондай бір тақырып. Бірақ енді біздегі негізгі садақа деп отырғанымыз Құран кәрімде көптеген аятта келетін жаңағы адамның өзінің жанынан, қалтасынан жырып беретін, адамның нәпсіне де ауыр келетін. Өйткені қалтаңнан ақша шығарып беру ол немесе бір жақсы көретін бір дүниеңді беру ол оңай дүние емес. Оңай дүние болмағандықтан да бұның сауабы жоғары. Сауабы жоғары. Ал енді бұл сауапты біз басқа 11 айда жасауымыз бұл бөлек сауап. Бірақ 12 айдың султаны оған қасиетті Рамазан айында жасаудың сауабы ол бөлек. Өйткені хадисте де келеді, бұл айда жасалған қандай да бір ізгі амал 1000 есеге дейін артады, 1000 есеге дейін көбейеді дейді. Сондықтан садақа біріншіден не үшін шариғатымыз әрбір бұйрықты, әрбір дініміздің бұйрықтарын, дініміздің әмірлерінде үлкен бір хикмет бар дейміз ғой. Хикмет бар. Біріншіден хикмет дейді. Ең әуелі бір адам садақа беру арқылы өзінің жаңағы малын тазатады дейді хадисте келтіреді. Пенде болған соң әртүрлі ішінде адал емес іске кетіп қалған болуы мүмкін. Пайғамбар хадисінде келтіреді ғой, жаңағы садақа зекет беру арқылы тазалаңдар малдарын дейді, арам нәрселерді дейді. Ол бір. Екінші, қоғамға да өз шариғатымыз ислам діні қоғамының тепе теңдігін, қоғамының дұрыстығын, қоғамның дұрыс болуының үлкен рөлін ойнайтын бір дін ғой енді соңғы. Небір бір кесек нанға мұқтаж, бір кішігірім затқа мұқтаж, сондай бір қаншама жанұялар бар, қаншама семьялар нелер бар, жәрдемші болсын. Солардың барлығының көңіліне жұбауы болатын, олардың жаңағы бір кішкентай бір қажетін өтеудің пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде келеді. Кімде кім мына дүниеде бір мұсылманның кішігірім қажет өтейтін болса, Алла тағала оның қияметте қажет өтеді дейді. Сол бар. Одан бөлек өзі бай кедейде байдың малда кедейдің ақысы бар дейді ғой. Анау әлгі бай бермейтін болса кедейдің арасында өшпенділік болады дейді. Ал бұл садақа беру керісінше ол дұға қылады әлгі. Әлгі мұқтаж кісі, әлгі жаңа қалталы азаматқа не қылады? Дұға жасайды.
өне беріңіз, кәсібіңіз береке берсін, арасында махаббат та пайда болады дейді. Оғымы көп енді, бұл қарап отырсаңыз садақаның. Тепе-теңдікке. Өте мына қоғамға болсын, басқаға болсын, сондай бір кең ауқымды. Бүкіл біз тек қана ақыреттік деп көп адам ойлайды жаңа. Шариғаттың бұйрықтарын орындасаң, шариғаттың әмірлерін орындасаң, тек қана ақыреттік дүниеде жоқ. Сонда әшейін бір садақаның хикметі, мына дүниеде адамдардың көрші мен көршінің, ағайын туымаларымен, бай мен кедей арасында махаббат тартырып қояды. Пайғамбарымыз отырсам өзінің хадистерін көптеп келтіреді ғой жаңа, тіпті мынау мессер көптеп келеді бізге. Бірақ біздің ауырып қалып едім де, бас амандығы дейміз ғой, әлбетте ол пайғамбарымыз хадисіне келтіреді. Өзінің хадисіне келтіреді. Ауруларыңды садақамен емдеңдер дейді. Ауруларыңды садақамен емдеңдер. Сондықтан бір аят айтып өтейін. Садақаның абзалдығы жайында айтып отырмыз ғой жаңағы, қоғамға болсын, басқаға болсын, достық болсын, көршімен, ағайын туымен, бай кедейдің арасында махаббат. Мынау қиямет күні Алла тағала Құранда адам баласы ана дүниеге барған кезде айтады екен, ей Құдай тағала, мына дүниеге мені қайта жіберші, көп садақа берейін дейді екен. Сонда ғалымдарымыз тәпсіріне келтіреді, неге пенде көп садақа айтып тұр дейді. Неге ол көп намаз оқиын деп тұрған жоқ? Неге ол көп қажылық қылайын деп тұрған жоқ? Неге садақа деген кезде, демек Алла тағала дейді, мына дүниеде садақа берген адамға арғы дүниеде ерекше бір сый дайындады дейді. Сондай бір керемет сыйлық берді, соны көрді ол дейді. Соны көргеннен соң қайшқаны, қанекей қайтадан дүниеге оралсам көп садақа берсем екен деп армандайды екен да. Шіркін-ай дейді ғой қазақтың, шіркін-ай дейді екен. Бұл не? Ақыреттік сауабы да өте мол. Сонымен қатар дүниеде де адамдардың қоғамында бір-бірінің өшпенділік, бір-бірінде кекті қайдан пайда болады? Оның барлығын жоятын бір сондай бір, ауруды да емдейді сондай бір керемет бір құлшылық қойса да. Керемет. Яғни қоғамдағы өзара жаңа тепе-теңдікті бай мен кедейдің арасында немесе бар мен жоқтың арасында бір теңестіретін құнды құрал болып тұр. Өте жақсы, керемет. Енді садақаның да енді түрлері көп. Енді соның бірі осы пітір садақасы ғой, енді Рамазан айында. Жалпы көпшілік халық тұрғындары енді көбісі енді Рамазан айы басталғанда мешітке ағылады ғой, осы пітір садақасын беруге. Жалпы осы пітір деген сөздің мағынасы қандай, және бұл біз пітір садақасы қалай беріледі, не үшін беріледі, соған тоқталып кетсеңіз. Иә, әлбетте жаңа айтқан садақаның түрлері көп. Тіпті мынау шариғатымызда пайғамбар сұлтанына келеді екен бір топ сахабалар, бірақ жағдайы жоқ сахаба. Алланың елшісі қалталы кісі бізден озып кетті дейді жаңағы. Қалай деген кезде, олар намаз оқиды, біз намаз оқимыз. Біз намаз оқиды, олар намаз оқиды. Біз ораза ұстаймыз, олар да ораза ұстайды. Бірақ олар дүниелерінің көптігінен жаңағы артық садақа береді, зекет береді деген бізде ол жоқ деген ойлап отырсың дейді. Субханалла деп айтуыңа садақа. Әлхамду деп айтуыңа садақа. Тіпті жолдағы көшедегі адамдарға зиян тиетін бір тасты алып тастауыңа садақа. Көшеде бір сондай бір заттарын көтеріп жатқан үлкен апалар болатын болса, үлкен қарттар болатын, соның затын апарып көтерісіп апарып тұрмын садақа дейді. Солай өте көп. Ал енді Рамазан айында ең үлкен сауаптамалар көп қой, ораза ұстау болатын болса, тарауих намаз оқу тағы көптігін, құран жаңағы өзінің құран көп оқу. Осы Рамазан айында пайғамбар сасының ерекше беріп кеткен, ерекше бекітіп кеткен садақалардың түрі пітір садақасы дейді. Араб тілінде фитрадан келеді дейді, жаратылыс деп айтады. Қазақ тілінде бұл бастың амандығы дейді ғой негізі. Бастың амандығы, жанның саулығы үшін берілетін. Әрбір өткені адам өзі үшін, өзінің ұрпақтары үшін, өзінің баласына үшін береді садақа бұл. Пітір садақа дегеніміз ол жан садақасы дейді. Бұл пайғамбарымыз өзінің хадистерінде пітір садақаның бе өлше уақыттары белгілеп кеткен, оның көлемі белгілеп кеткен, қай уақытта берілетін бәрі белгілеп кеткен. Пітір садақаны Рамазан айының ішінен бастап айт намаз дейміз ғой жаңағы. Айт намаз оқылғанға дейін, яғни айттың бірінші күні болады ғой, айттың бірінші күні таң намазынан бастап айт намаз оқылғанға дейінгі уақыт, сол уақыт беріледі садақа бұл. Уәжіп болады сол уақыт. Одан алдын беруге де болады. Біздің атам қазақта негізі қазір қазақтың дәстүрінде қалыптаспаған, соңғы 10 күнде қалыптасқан. Рамазан айының соңғы 10 күнінде жаңағы садақаның өзі соңғы 10 күн тозақтан құтылу күні дейді ғой, айлар дейді. Соңғы 10 күнде беру қалыптасқан. Бұл пітір садақаның тағы бір несі, мөлшері қанша береміз. Ал басқа садақада ондай жоқ. Басқа садақада сіз қанша береміз десеңіз патша көңіліңізге қарайсыз. Ал бірақ пітір садақаның бір ерекшелігі, пайғамбарымыз сол кезде бекітіп кеткен мұны. Бидайменен, арпаменен,
мейиз дейбиз, а, кешмиш деп атылат, мейиз менен жана курмак менен. Тамак кунун өлчөнүп, же? Тамактын кунун өлчөнүп. Бирок Абу Ханифа рахмаллах өтө үлкен, өтө улуу алым го энди. Бидай немесе онун уну дейт, кітапта келтирет. Бидайдын өзү немесе онун халкан дейбиз, талкан эмес, ундан берүүгө болот. Арпа немесе, арпанын ундан берүүгө болот. Курмадан мейизин берүүгө болот. Бирок Абу Ханифа рахмаллах не деди? Пита садаханын эң дурусу, эң жакшысы кунун берүү дейт. Сол себепті бізде қаржылай. Құны. Қазір бізде осы діни басқармамыз биыл 23 жылды ең төменгі, қараңыз 535 теңгеде бекітті болды. Ең төменгі деген сөз. Сколько түсінбей жатыр бұны. Ең төменгі, яғни бұл 2 келі бидайдың құны. Қазақстан Республикасы бойынша бүкіл әр жердегі бидайдың бағасын есептеп, ол деген көп адам жаңағы айта салады, ойдан шығарған сияқты. Жоқ, ол деген діни басқарма оны бір ай, екі ай алдын. Бүкіл республикадағы облыстардың баршасына сұрайды бидайдың ұнның бағасын. Бізде қазір бидай емес, ұн ғой, өйткені ұнның құны жасалады. Ұнның бағасын ортақ баға ретінде 2 келі ұнның бағасы деп биыл 535 теңгеде бекітті. Өйткені жаңа хадисте келдік қой, бидай немесе оны ұннан беруге болады, арпадан немесе мейіз немесе құрмадан беруге болады деп. Ең төменгісі 535 теңге. Ал енді бұны ғалымдарымыз айтады. Жағдайы бар кісі болуы мүмкін. Мәселен, бір үйде 10 адамға беретін болса, ол 535 теңгеден ары кетсе 5 мыңнан шамасы ақша береді. Бірақ сондай бір қалталы азаматтар беретін болса, онда жағдайы жетіп жатса, мейізден берсін дейді. Мейіз екі келі. Екі келі мейіз биыл Қазақстанның мұсылмандар басқармасының бекітуі 4270 теңге. Қателеспесемеген. Сайттан ақ қол болады. 4270 теңге. 2 кило мейіздің оны. Ал жоқ, одан да мен қалталымын. Менің ақшам одан да жетеді. Одан да көп дейтін болса, онда құрма. 4 келі құрма дейді, құрма бойынша. Ол 8040 теңге қателеспесем егер. 8040 теңге жан басына. Бұл өзі 10 адам деген кетеді өзі ақша. А сол үшін бір қалталы кісінің жаңағы 535 теңге беру әлбетте ол өзінің патша көңіліне қарап, бірақ оны берсе де өтеген болады уәжібін. Бірақ абзалдығы бөлек болады. Ол сол. Ал сонымен қатар, бұл қай уақытта беріледі, оны айтып өттік, әрбір жан басына, тірі жан басына, бір үйде неше кісіге жауапты, мәселен, өзі бар, бала шағасы бар, бірақ әйеліне беру міндетті емес, біз үлкен баласы деп айтамыз ғой, үлкен баласы деп отырғанымыз жаңағы уже бала шағасы болып қалған баласы беру міндетті емес, бірақ одан да беріп жатса, ол сауап болады, бірақ одан міндетті жоқ, одан кейін құрсақтағаны балаға беру міндетті емес, кейде бұл айтады, Рамазан айында жаңағы құрсағымда балам әлі туылған жоқ. Айт күннен кейін туылды, бермейді. Бірақ қашан береді дейді? Мәселен, Рамазанның соңғы күні, айттың бірінші күні ораза айт намаз оқылмай туылатын болса, уже береді ол дейді. Сонымен қатар кімдерге уәжіп? Енді сұрақ сол ғой. Кім береді пітірді? Бірақ біздің атамыз пітірге келген кезде, қалталы болсын, бары болсын, жоғы болсын береді көбінесе шыны керек. Сондықтан ғалымдарымыз пітір садақаны негізі зекет кімге уәжіп, соған пітір зекет кімге парыз, соған пітір уәжіп дейді. Бірақ пітірді шамалы жеңілдетеді. Пітір кімге беру уәжіп? Пітір өзінің үйі бар, үйіндегі негізгі дүниелері бар, мысалы жаңағы негізгі қажеттілікті деген не? Ыдыс-аяғы, жаңағы мебель дейміз ғой, жаңағы деген сияқты негізгі қажеттіліктері бар адам, оның жаңағы содан бөлек қалтасында азынау ақшасы болатын болса, болды оған уәжіп болады. Оның зекет сияқты бір жыл солу шарты жоқ ода. Көрдіңіз ба? Яғни орташа тұрмыс деңгейінде болса, тіпті былтырлары биыл ұмыттым, қалтасында одан бөлек 100 мың 200 мың ақшасы болатын болса, онда оған пітір беру уәжіп болады. Ол жаңа зекет болу үшін зекет болу беруінде зекет деген 1,5 миллион ақша болу керек, ол бір жыл шарты болу, онда жоқ пітірде. Бұл жеңілдігі. Сол үшін атам қазақ бұны жақсы білген, ол фикті жақсы білген, көбісі береді. Бұрын түсінбейді көп адам. Пітір деген уәжіп жоқ, пітір ол жеңіл садақа. Өйткені жан амандығы ғой. Өзі садақа беру арқылы ешкім кедеймейді ғой, керісінше байиды ғой. Керісінше ол жағдай көбейеді. Соны түсініп атам қазақ не қылған? Беріп отырған. Өте жақсы. Енді көп адамдардан сұрақ туындайды ғой енді. Қазір енді көбісі жалпы пітір садақаны мешіттерге барып береді, иә? Мына кейбір енді ауылдық жерлер, шалғайдық жерлер, мешіт жоқ жерлер болады. Сондай жерде адамдар қалай береді? Иә, ауылды жерде көбінесе ауыл бірігіп істейді. Бірігеді дағыны. Сол ауылдан болады ғой енді бір мұқтаж сондай бір жаңағы денсаулығы жоқ, алла жәрдемшісі болсын,
ауыл бірігіп соған береді. Жалпы Петрдің негізі мешітке беру шарты жоқ негізі. Міндетті емес, иә? Міндетті емес ол. Ол жаңағы өз ауыл бірігіп, негізі садақаның ең абзалы деп пайғамбарымыз хадисінде өзінің ағайын, тума, туыстарының ішіндегі мұқтаждарға беру дейді. Тіпті хадисі келтіреді. Өзінің ағайын, тумаларының ішінде мұқтаж біреу болатын соған беру екі сауап бар дейді. Қандай сауап дейді? Біріншісі садақаның сауабы, екіншісі ағайын, туыстық қарым-қатынасты байланыстырғанның бөлек сауабы, екі сауап бар дейді. Сол сияқты кітаптарымызда ең әуелі өзінің ағайын, тумаларының ішінде жарлы, мұқтаж сондай кісі бар ма, соған берсін дейді. Ол жоқ бола ма? Оны жаңа Шалғайдағы ауыл, мешіт жоқ ауылдар өздері ауыл бірігіп, көбінесе бірігіп бір кісіге апарып береді. Ал немесе қалалы жерде мешітке апарып беруге де болады, бірақ міндеттігі жоқ әлбетте. Керемет, Айша мырза, енді айта берсек, садақаның сырлары өте көп қой. Адамның өзінің рухани жан дүниесін бойына, өміріне берекесін береді. Осы пітір садақасы жөнінде енді аз кем мағлұмат бергеніңізге рахмет айтамыз, алғыс білдіреміз. Енді басқа да бұл жөнінде сұрақтар болып жатса, арнайы мамандарынан өздеріңізден сұрап біліп жатады ғой. Енді осы хабарымыздың соңында көрермендерге айтар осы қасиетті айда тілегіңіз болса айтсаңыз. Иә, Алла тағала мынау қасиетті Рамазан айын баршамызға мүбәрәк қылсын. Аллаға шүкір, елімізде жылдан жылға ораза ұстайтындар да көбейіп келеді. Өзі атамазақтың қанына сіңген нәрсе ғой Рамазан деген. Мынау Рамазан жарапазын айту деген нәрсе бар. Жарапазын айту деген не? Атамазақ сонда бұрын Рамазан айы келген кезде қуанған екен ғой, жай Рамазан, Рамазан айы келіп алақайлаған да. Сондықтан да осы бір асыл негізгі дәстүрімізге сіңіп кеткен осы бір құлшылығымыз қайтадан өрбей берсін. Елімізде осы өзіміздің дұрыс дінін ұстанатын қандастарымыз, бауырластарымыз көбейе берсін, ұстаған оразамыз қабыл болсын. Әмин, рахмет, айтқаныңыз келсін, оразаларыңыз қабыл болсын, Алла тағала осы жасап жатқан жұмыстарыңызға берекесін берсін, дін жолындағы қызметтеріңіз табысты болсын деп тілегіміз келеді. Қадірмен телекөрермен, осымен бүгінгі сұхбатымызда аяқталды. Осы бүгінгі тақырып аясында көрбеген пітір садақаларыңыз қабыл болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше аман сау болыңыздар.